Қазіргі таңда Атырау қаласы бойынша қоғамдық көліктер жеткілікті және 5 автопарк жұмыс жасауда. Яғни осы 2024 жылы қалалық әкімдіктің қолдауымен ИП Баймұханова, ТОО Алғабус, ТОО Автомобиль автопарктері жаңа 23 қоғамдық көліктермен ауыстырылды. Алдағы уақытта жаңа қоғамдық көліктер алынатын болады. Автобустар істен шығып, бұзылған жағдайда автопарктердің резервінде қосымша орын ауыстыру автобустар бар. Тек жүргізушілер жетіспейді. Қазіргі таңда қала маңына қатынайтын қоғамдық көліктердің 237 бірлігі жүріп тұр. Жол ақысын көтеруге жоспарда жоқ.